Ол 23 жаста. Бұған дейін талай қиындықты артқа қалдырды. Бұл күніме де шүкір, бірақ Аллаға мың қатыла шүкір. Қазір аудандық ауруханада балалар медбикесі болып жұмыс істейді. Оның ендігі арманы тік тұру, тік жүру. Осы кезде түстеріме кіреді жүргендерім. Туылғаннан бастап аяғым осындай болды. Анашым бәрі жерге, ата-анам өзі бәрі жерге емдетті. Сол осы Құдайға шүкір осы күніме де әйтеуір жұмыс істеп жатырмын. Аяқты операцияға да бардық. Операция жасаттым, аяғым суға жайлын создырттым. Мысал үшін, енді кішкентай кезінде мектепте жүргенде айтатын ба еді, саған кемсітетін ба еді, ой деп үйде мектептен қашатын едің бар ма? Жоқ, қашпайтын. Мектепте айтпайтын ба еді? Айтпайтын еді. Сонда да бәрібір өзіңнің неуің болады ғой. Қатарынан қалып жүгіргім келеді. Осы кезде түстеріме кіреді жүргендерім. Күнде телевидениеде көремін ғой қарекет. Осы қыздар келеді, солардың осы үміті орындалып жатқан екен. Менің де үмітім бір орындалатын шығар деп ойлаған. Сол үшін қарекет жасау керек деп өзіме ой түйдім. Ол ақ түсті жақсы көреді. Ақ түс оның бала күнгі ақшуақ армандарының, бойжеткен кездегі ақ қанатты үміттерінің, адамдарға деген ақеділ көңілінің, балаларға деген кіршіксіз таза сезімінің белгісіндей. Ақ түс дәрігерлер киетін ақ халаттың түсі. Ол бала күннен дәрігер болғысы келді. Мүмкін оған бала кезден бойында бар кемістікке себеп болған шығар. Енді ол сол кемістікпен күрескісі келеді. Ел қатарлы жүргісі келеді, жүгіргісі келеді. Ол үшін істеу керек, қандай қарекет жасау керек. Армағайын ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Біздің кейіпкеріміз Гүлжайна, 23 жаста. Әңгімесін естідіңіздер. Анасы Шынар кеп отыр, Шынар Рахманова. Қош келдіңіз. Гүлжайна, туғаннан осындай ма? Бір жасынан бастап, сол докторларды СП деп диагноз қойды. Содан бері айтыр, докторлардың еш жерінен қалдырған жоқпын. Тауып те қалған жоқ біздерден. Әр үш айда диемін алып жүрдік. Массаждарын барлығын. Сол осы дәрежеге жетті, Құдайға мың қатыла шүкір болғанда. Бұл дәрігерлердің қателігі емес па? Ұршығы шыққан дегендей бір әңгімелер? Негізі, баста несіне бір оқығанымда родовой травма деп жазды. Иә, туған кездегі балалардың жарақаты болады ғой. Бір жастан кейін біздерге ДЦП деп бірден төбемнен жай түскендей болды. Сондай деп диагноз қойды. Негізі, бізге сал ауруына шалдыққан балалар, жастар, үлкендер көп келеді. Оларға қарағанда
Гүлжайнаның жағдайы көп тәуір. Екі қол істеп тұр, солай ғой. Денесі кәдімгі бәрі қимылы жақсы, тіл жақсы, емін еркін ойын айтып тұр. Тек қана бір ғана нәрсе бұл екі дізе, солай ғой. Дер кезінде емдегеннің арқасында осылай болды ма? Жоқ әлде жеңіл тұрып ма екен? Жоқ, дер кезінде емдеттік. Неге десеңіз, бұның аяқтары былайша айқасқан еді. Міне, онда міне бізде үнемі айтамыз, егер де бала сал ауруына шалдығып туатын болса, дер кезінде емдесе, ол әлде қайда денсаулығы жақсартуға мүмкіндік мол. Гүлжайна сол диагнозмен ауыратын адамдармен салыстырғанда бұның жағдайы өте жақсы, өте күшті. Бірақ Гүлжайна осы қалпында қала бергісі келмейді. Ол да осы құрбылары секілді кәдімгі емін еркін жүріп, тауға шығып, қыдырып, жүгіріп жүргісі келеді. Солай ғой, ә? Неше балаңыз бар? Екі балам бар. Осыдан кейін бір ұлым бар. Ұлыңыз бар? 22 жаста. Мхм. Денсаулығы қалай? Өте жақсы. Қазір универде оқиды, Алматыда, атуда. Мхм. 3-ші курс. Мына Гүлжайнамен сөйлескен кезде оны қинайтын сол бала күннен бері келе жатқан дерт емес. Ол айтады, мен осы ата-анама, бауырларыма салмақ болдым ау деп соны уайымдайды. Сосын кейін тағы бірде айтты, сіздерге айтты ма, жалғыз болудан қорқам дейді. Айта ма кейде, сырласасыздар ма? Сырласамыз. Иә. Олай болса, Гүлжайнаның армандары, аққанат үміттері туралы сюжеттен көрейік. Экранға зер салыңыздар. Көп больницаға барғанда қызығып қарайтынмын. Сол балдарға қолымнан келгенше жәрдем беріп, содан қызығушылығым басталған. Адамдарға жәрдем бергім келеді. Мен де осындай мен сияқты балдарға бәріне көмектескім келеді негізі. Өзіме жұмысым қатты ұнайды, бірақ сонда да адам өміріне жоғары мақсаттар қояды ғой. Әйтеуір үлкен маман иесі болайын. Әйтеуір, бірақ медбикеде жаман меню емес, профессия емес, бірақ сонда да кішкене үлкендеу оқу орнына түсіп, врач болғанды армандаймын негізі. Қай врач? Кардиолог врач. Жұмыста енді ұмытасың, сонда да бірақ кейде қиындау болады. Бірақ оны ешкімге сездірткім келмейді. Қандай кезде де қиналып бар? Енді қиналғанда білмедім. Әйтеуір бір ішкі дүниең болады ғой кішкентай. Мысал үшін балаларды көресің, мысал үшін осындай оларда жазылып кеткен, мен де мысал үшін қарайды жүргенімде, соны кішкене ұяламын. Соған енді жүріп кетсем, хотя бы бұл күніме де шүкір, бірақ Аллаға мың қатыла шүкір. Осыдан да лучше, бірақ адамдар үміті не алмайды, осыдан үлкендеу жетістікке жетіп, кішкене жақсырақ жүруге әрекет етуге ұмтыламын. Сенің қалың ойлар қай кезде қамайды? Үйде жақсы қалғанда. Таңғысынан қорқасың ба? Иә. Қорқам дегенде ондай қатты қорқынышты емес, просто адам өзін бір өзі жасаған содан қорқам. Ата-анам, бауырым сол жоқ кезде қатты қорқам. Жайнап кем үшін қатты алаңдаймын. Кішкене кезінде бастап көп қиыншылық көрді. Былай кішкене сүріне құлап қалса да жаным ауырып көмектескім келеді. Кейде сол аяғымда ауруын өзіме алсам екен деп ойлаймын. Сондай суперсила дейді ғой, сондай болса деймін да, өзіме алсам сол ауруды деймін да. Главное сол сестрам жақсы болса, аяғы жақсы болса. Әйтеуір аяққа тұрып, ата-анамның әйтеуір үмітін ақтап, әйтеуір мен үшін қобалжымасын, әйтеуір уайымдамасын деп.
сол үшін үмітім аяғым жүріп кетсе. Ұлыңыз өте бауырмал ғой деймін. Әпкесіне жанашып. Екеу бір-біріне қатты бауырмал. Бір-біріне жақын ба өзі? Иә. Бос күндері қалаға келіп, кинотеатрларға апарады. Қыдыртады. Жаңа қарап тұрым, Гүлжайна тамақ жасап жатыр. Бәр нәрсені жасайды дейді. Бәр нәрсе қолынан келеді. Тігісте келеді. Сабақты қалай оқыды мектепте? Сабақты 5-ге бітірді. Медколледжде де 5-ге бітірді. Өзбекстанда. Өзбекстанда. Сабақты жақсы оқыды? Иә. Отлично бітірді. Колледжде жақсы бітірді. Енді дәрігер болсам дейді. Иә. Арманым дейді. Университетке түссем дейді. Оған түсіргіміз келеді, оған қасына бір адам керек. Ол өз еркімен барып келе алмайды. Биыл сол көрем ба деп отырмын, осы да қаласа жаста документін тапсырдым. Тапсырдып па? Негізі бұның ойы қазір емін еркін жүріп кету ғой, солай ғой. Қараталдыңыздар ма осы жақтың дәрігерлеріне? Иә, қараттық. Қалқаманның несіне апардық, больницасына көрсеттік. Ол кісілер айтты, өте жақсы емделген бала, өте жақсы лечениелер алған уақытында деп біздерді қайтарып жіберді. Кейін мына Мақсат аға да болдық, саламатсыз ба? Емделдік. Мәке, сізде болды ма? Сәлеметсіздер. Мен тұстаныс есіме келтіре алмай тұрмын, өйткені бір күнде жүз неше адамды қабылдаймын. Кешіріңіз, көрсем танитын шығармын. Диагнозы сал ғой. Қандай да бір... Сол сал ауруына ұқсайды енді, мен есіме қалмапты. Қаратқандар дұрыс бар қарай? Міндетті түрде қарату керек қой, егер қаратпаған жағдайда аяқтарының қолдарын бұлшықеттері семіп, барған сайын әзір өгінен де әлсірей береді. Сол себептен міндетті түрде әлфикасын алып тұру керек, масштабын енесін алып арқылы әзіргісінен жақсарту керек, не әзір қалпын сақтау керек. Әлі де қаратып жүрсіздер? Әрі, кеше шықты больницадан лечениесін алып. Қай жерге болды? Өзімізді Есік қаласында. Есік қаласында болды. Өзі мейірбеке, балалардыкен. Ішінде жүріп те массаждарын ала береді. Өзі таңдады ма, өзі осы? Осы нені, өз жас күнінен. Армандады? Армандады. Кореяның дәрігерлері қарапты ғой бір рет, иә? Иә, Новайға Кореяның дәрігерлері келді. Соларға бір күн неде тұрып, очередьте тұрып кірдік. Сол кезде жүргізіп, былай компьютерге салып көрді қызды. Иә. Бір операция керек деп мынандай қылып көрсетті, жақсы жүріп кетесің, как осы мамаңдай болып деп. Содан ол өзіне нені сақтап қалған, сояққа барсам жақсы боламын дейді. Негізі адамның бойында бірнеше күш бар ғой. Оның бірі мысалға сенім күші. Біз осы ауырған адамдарға үнемі айтамыз, сол қалай жеңуге болады деген кезде сол адамдарды алып шыққан күштің сол сенім күші ғана екенін білеміз. Адам егер бір нәрсеге сенсе, мейлі жақсы нәрсе, мейлі жаман нәрсе, көп жағдайда сол орындалып жатады. Біздің кейіпкеріміздің өмір сүруіне, оның алға басуына, жазылам деген үмітіне де күш беріп, қанат беріп келе жатқан сол күш. Ол да сол ертең бір жақсылықтың боларына сенеді. Біз де енді қолымыздан енді ойладық, не істеуге болады деп. Не істеуге болады деді. Корея деген соң, осы жерде Корея Vision Tour дейтін бар. Әртүрлі медициналық, Кореядағы медициналық орталықтарға емделушілерді жіберумен айналысады. Соған барып біз құжатын өткізген едік. Көрейікші, білейік деп оймен. Сюжетке жер салыңыздар. Телеканал «Казахстан» душевно переживает за данную девушку и подключили нас к поддержке, чтобы мы помогли. Гүлжайнаның денсаулығына алаңдаған Қазақстан ұлттық арнасы оған қолдау көрсетуімізді сұрап, бізге хабарласты. Әрине, бұл ұсынысты қуана қабылдадық. Өйткені біздің мақсатымыз өзіміздің азаматтардың денсаулығын жақсартуға атсалысу. Біз ол клиникаға қайырымдылық көмек ретінде тегін ота жасап, жатын орнын, әуе жолының ақысын өздеріңіз көздеріңіздер деген өтініш айттық.
екі аптадай болды. Біз олардан жауап күтіп отырмыз. Сәуір айының 18 мен 20-сы аралығында емхананың кейбір өкілдері Алматыға келеді. Біз олармен Гүжайнаға байланысты кездесіп, оның талдамаларын, дәрігерлік қорытындыларды, тағы басқа қажетті мәліметтерді көрсетеміз. Егер Гүлжайнаның өзі де келіп, клиника өкілдеріне көрінсе, тіпті жақсы болар еді. Бұл емделушіміз қайырымдылық акция бойынша оңтүстік Кореяға ұшып барып, қажетті медициналық көмек алар деген үміттеміз. Біздің компанияның қайырымдылықпен айналысқаны бұл ғана емес. Қайырымдылық акциясы арқылы оңтүстік Кореяға барып, толық емделіп келген бірнеше емделушілеріміз бар. Олардың ішінде үлкендер де, балалар да, орта жастағы адамдар да бар. Біз кімге, қандай емханаларға хабарласу керектігін білеміз. Гүжайнаға септігіміз десе, оның арманы орындалса, біз де қуанар едік. Сами будем радеть, болеть всей душой за то, чтобы у Гүлжайым все получилось и её мечта осуществилась полноценно ходить. Корея Vision Tour бұл компания бірнеше жыл бойы осы Кореядағы медициналық мекемелерге біздің емделушілерді жіберумен айналысады. Сонымен бірге бұл кісілер қайырымдылықпен де айналысып жатыр. Біз айтқан едік, Гүлжайна дейтін қызымыз бар, қарындасымыз бар, көресіздер ма деп бұл кісілер жаңа өз сөзінде айтып өткендей, бүкіл Гүлжайнаның бүкіл қағаздарын, құжаттарын, бұған дейінгі алған емдерін бәрін 15 медициналық орталыққа жіберді. Олардан қазір жауап күтіп отыр. Сондай-ақ осы сәуірдің аяғында Кореяның дәрігерлері келеді. Оған да міндетті түрде көрсетеміз деп отыр. Болмаса апарып, алып келіп, егер де бір жауап келсе, біз тек жасаймыз. Осыны біздің қолымыздан келеді, жасап береміз дейтін адамдар болса, бұл кісілер тегін апарып, жасап беруге келісіп отыр. Евгения ханым, Евгения Савельева. Здравствуйте, извините, буду на русском. Сәлеметсіздер ме? Кешіріңіздер, орыс тілінде сөйлейін. Гүжайнаның тағдырына алаңдап, бағдарламаға шақырғандарыңызға көп рахмет. Экраннан қарап отырмын. Өте қайратты екені көрініп тұр. Оны қолдап, көмектесуіміз қажет. Біз мұнда сол үшін жиналып отырмыз. Оңтүстік Корея медицина орталығы ота жасап, оның жүріп кетуіне біздің тараптан барынша көмектесуге тырысамыз. Жас, әдемі қыз. Оның өмірі алда, тұрмысқа шығып, сізге немере сыйлауы қажет. Егер бәрі дұрыс болса, осы отырған бәріміз де қуанар едік. Оның қолынан келеді. Мықты қыз. Мы здесь все будем только рады за неё, как только всё получится, а у неё получится, она молодец. Көп-көп рахмет, көп-көп рахмет. Міне, сәл пәл ғана күтейік, аз ғана қалды. Жібересіз қой, ә, бар ма? Әрине, жіберем. Өзі де армандап жүрмеді Кореяны? Иә, Корея. Өзі Кореяның нелерін жақсы көреді өте. Иә, негізі біз енді қазір енді бір екі аптаның ішінде жауап келеді. Біз оған дейін қарап қалмайық. Осы жерде бір массаждың түрі бар. Себепті нүкте деп аталатын бір сауықтыру орталығы бар. Сол жерге де апарып көрсеткен едік. Өйткені қарекет етсін, барлық жолын қарасын деп. Соны көрейік. Не жағдайды? Сол аяғым. Қиындау, кішкене қиындау жүрем. Қиындау жүрем. Толғаннан осындай ма? Былай көп жүргенде ауыра ма, или жатқанда қалай? Түнде ауырады. Түнде ауырады, көп жүргенде кейде ауырады. Қанша уақыт жүре аласың мысалы? Бір сағат, бір жарым. Жаяу, иә? Жоқ, бір сағат. Жүріп болғаннан кейін демалып жатқан кезде ауыра ма, қақсай ма? Толғаннан осылай. Қаншадасың? 23. Бұрын ем алып көрдіңіз ба? Қандай нәтижесі? Жақсы. Көмек бар ма? Иә, временно. Ондай болса үміт бар онда, көмектесеміз. Бастайық? Жүре ғой, көрейік. Таяқ ештеңе қажет етпейсің, иә, осылай? Ауырады? Тоже? Ауырмайды, иә? Хорошо. Мына жер? Ауырмайды? Қазір. Мына жер? Ауырады? Қытық? Аяқ тастай. Сегіда осылай ма? Түнде бұдан да мұздай ма? Жер ауыра ма? Қатты ауыра ма? Осы салмақ бола ма?
мына жер. Менің көзім жетіп отырғанын бір массаж эффект беріп жатыр да. Ары қарай дальше ала берсе мен ойлаймын жақсы көмектесе. Былай мынандай жүрмейтін болады. Жақсылап жүретін болады. Жоқ, бір ай, екі ай мысалы массаж тоқтап қалғаннан кейін тоқтап қалғаннан кейін мен үйретіп беремін қандай упражнение жасау керек, өзі ары қарай қалай өзін өзі қолға алу керек, соның бәрін үйретіп беремін. Өзі сәл құлшынса мына бала жазылып кетеді мен ойлаймын. Өйткені алдында Думан деген бала болды, бізде коляскада 35-37 жыл отырған. Сол баланы мүлдем бізге келгенде 2 минут былай тұра алмайтын. Тұрғыздық, бір 2 минут тұрғызып едік, ойбай ауырып кетіп жылады. А қазір уже тай-тай басып біз жетектеп жүргіземіз. Даже ана бірінші лестницадан шығып түседі қазір. Өз күшімен. Кішкене өзің құлшынуың керексің, кішкене күш жұмсап, мен айтқан упражнениелерін бәрін істеп несең, жақсы негізі ұмытпа мына қызды. Сейф үлкі дейтін орталық апардық, көрсеттік, бүкіл массажын жасап шықты. Сыйлығыңыз айтады, біз екі апта бойына тегін жасап беремін дейді. Одан кейін дейді, бір жақын адамы келсе, мүмкін сіз, мүмкін басқа бір адам, икемі бар адам келетін болса, біз тегін үйретіп береміз. Ары қарай өздері сүжірге жасап, көмектесе алады дейді. Одан кейін арнайы жаттығулар бар дейді. Абай Балмағамбетов дейтін кісі ғой деймін. Айкөне дейтін жаттығуларды ойлап тапқан. Ол кісілер де жаттығулар арқылы аяқты қалыпқа келтірудің әдістемесін ойлап тапқан. Бұл кісілер айтады, қазір біз көрсеткен жаттығуларды ерінбей, жалықпай қайталай беретін болса, емін еркін басып кетеді дейді. Сіз білесіз ба, соның не массаж бұның? Массаж деп атамаймыз, бұны активный массаж деп атаймыз, өйткені адам өз денесін өзі игеру. Біз Гүлжанамен сөйлескенде де соны айтып өттік, өз денесін өзі ары қарай қимылдату, жаңа кісілердің айтып атқандарына мен өте қосыламын, өйткені біреу жасап берген массаж ол, біреу жасап берген массаж сыртынан. Да, пассивный массаж. А активный массаж болған кезде ол кісі өз денесін өзі ішінен, өзінің миымен, өзінің подсознаниесіменен өз денесін өзі қимылдатуға. Өйткені, иә, сіз бәрін айтып тастамаңыз. Өйткені, мына біз неге біз хабар сайын айтамыз. Адамдарға қарап отырмаңдар. Қарекет, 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 қарекеттің түбі берекет деген хабарды біз осы бір хабардың барасында бірнеше рет айтамыз. Өйткені жай ғана бір темір жататын болса, оны не істейді? Оны тот басып кетеді. Адам да егер жата беретін болса, олардан сайын сүйегі буыны қатып қалады, қарайып қалады. Сондықтан қимылдау керек, бару керек деген оймен Гүлжайнада бұл дөңгелек арба мен билеу орталығында қаншама сондай тағдырлар бар. Олар қарап отырған жолға, тіпті олар арбада отырса да жер жерге барады, қыдырады, жарысқа қатысады. Солардың тіршілігімен таныстырайық деп Гүлжайнаны осы арба мен билеу орталығына апарған едік. Сол жайында сюжет көрейік. Операция керек деп ойламаймын, өйткені бұл жерде көбінесе жұмыс істейтін адам денесін, жаңағы біздің сүйек-сүйегіміз бөлек-бөлек сүйек-сүйектің барлығын ұстап тұратын ол бұлшық еттер, жаңағы сіңір, тамыр, солардың барлығы сол бұл кісінде тек қана сырт жағында барлық проблеманың барлығы, сүйектердің бәрі орнында. Аяғының размерлары бірдей, бізде болады кейде балдар келген кезде бір аяғының размері, например, бір екінші аяғынан бір 2-3 размерға разница болып тұрады да, аяғының табанының өзі. А бұл жерде ешқандай разница жоқ, денесінде, қолында, түрінде. Операциясыз, жаңағы қалыпқа келуі? Енді
Әрине, әрине өзгертуге болады. Өйткені мен қазір өзім мен де сөйлесіп отырмын. Ол жерде пассивный массаж жайына тіпті келмейді. Ол біреу істеген арқылы көмектесуге болады. Біреу істеп оған көмектесіп отыру керек жаңағы. Аяқтарын, белін түзертіп жаңағы босатып, кішкене көмектесіп. Бірақ основной закреплениені өз денесімен өзі жасау керек. Ол активный массаж деп. Активный массаж болған кезде біз жаңағы балдардың қазір айналысып жатқанын, ол жаңағы біз би арқылы айналыстырамыз. Ол кезде өз денесіне өзі, өзінің миымен өз денесін өзі жұмыс істеу. Дәкен Әбдіғалиқызы Төребекова, бүгін сіз сол арбамен биле орталығының директоры. Қазіргі күні енді 6-7 жыл болып қалды. Біз жаңағы арбадағы бимен айналысамыз. Соның ішінде бір 3 жылын біз осы тек қана билеп қоймай, одан басқа тағы да ол жаңағы реабилитация түрінде жүруге болатын екенін біліп отырмыз. Соменен бұл жерде кинезиология да бар. Мен жаңағы ауыртып істемеймін. Ауырмай, бізде барлығы келетін сол. Біз айтамыз, мануалистер енді олар ауыртып істейді, олар басқаша жұмыс жасайды. Біз басқаша. Сонымен адам денесімен мен айтамын, біз мен көбінесе өзіміздің жаңағы апаларымыздан, аталарымыздан келе жатқан метод дейді ғой, соныменен түсінген. Әр адам жұмыс істей отырып өзінің бір несін шығарады, өзіне ұнайтын, өзіне керекті және келіп отырған адамға қайсысы дұрыс болады, қандай жұмыс жүргізген. Кейбіреумен біз басқаша, әр адаммен әрқайлай жұмыс істейміз. Сол, соның ішінде адам денесін міндетті түрде бізге үйрену керек, қарау керек, оқу керек. Сол, сіздің ойыңызша Гүлжайна өзі белсенді түрде жаттығатын болса, емін еркін жүріп кетеді дейсіз, солай ма? Мен сол ойлаймын, иә. Өйткені біз бұдан енді қиынырақ деп айтсақ болады да, жаңағы кісілермен жұмыс істеген кезде де тек қана өздері қосылған кезде, әрине, әрбір жерде өзінің уақыты бар, олар түзетіп отыру керек. Ол біреудің несіз болмайды, әрине, біреудің көмегісіз. Оны жаңағы айтып отырған кісілер де айтып кетті ғой, біз жасап береміз, бірақ ары қарай сен жұмыс істеуің керек. Операция түрінде де жаңа айтқан кезде де айтты, біз операция жасаймыз, бірақ реабилитация керек. Керек деді, иә. Біз осы Гүлжайнаның ішкі әлеміне үңіліп көрдік пе? Ол кім болғысы келеді, не істегісі келеді, болашаққа жоспары қандай, иә дәрігер болғысы келеді, иә жүргісі келеді, басқа да арман мұраттары қандай екен? Сюжет көрейік. Корей тілінде консультация, врачқа қалғанда консультация алғанымда сол кезде бір қыз сөйлеген переводчик болып, содан бері осы Кореяға барамын деген үміт пайда болды. Корея емделуге барам деген? Емделуге и корей тілінің мәдениетін көруге. Кореяға бұрыннан құмар ма? Иә, бұрыннан өзі қызығады сол. Кәріс тілін неде компьютерден шығарып алып, қайтарып айтып отырады үйде. Арнайы маманға барып үйренген жоқ тілді? Жоқ. Біз арнайы сол маманға апарып көрсеттік, мүмкін арнайы, мүмкін тілді үйретер деген оймен әлем дейтін қарындасымыз. Менің атым Әлем. Гүлжайна. Қайдан келдіңіз? Есік қаласынан. Есік қаласынан. Маған хабарласып, осы қарекеттің қызметкерлері айтып атыр. Біздің Гүлжайна деген қызымыз корей тілін үйренгісі келеді дейді, иә. Мен өзім осы корей тілімен 10 жылдай болды жұмыс істеп жатқаныма. Корейстермен, Кореяда да тұрдым біраз жылдай. Сол тілдің аудармашы болып жұмыс істеймін. Мен өзім үлесімді қосқым келеді сізге. Уақытым болса, қазір мен тек қызметтемін ғой, таңнан кешке дейін боламыз. Демалыс күндері сізге үйретейін, иә, кіреше. Ал былай интернеттен қарап көрдіңіз бе біраз? Сәлеметсіз бе деп айтатын сөздер. Білесіз бе? Сөйлеп көрейік пе біраз? Сәлеметсіз болса да. Содан бастайық. Аньясайо. Аньясайо. Жарасайо.
Неңіз жақсы произношение деп айтады ғой, жаңа айтылатын сөздеріңіз. Іштен кетпейді, үйреніп кетеміз. Қазақтардың бәрі жақсы біледі бізде. Қанша қыздар бар үйреніп жатқан, бәрі өздерінің елдің мамандары. Тек қана осы бір тілмен талай жерге жетесіз. Сол бізге тек сәттілік тілеймін. Үйретемін иә сізге. Уайымдамаңыз. Тек қана ойыңызды жеткізіп отырсаңыз болды ғой. Сізге дәптер беремін, мен бірінші алфавиттен бастаймыз. Қиын емес. Қазақтар сияқты жаңағыдай грамматикасы бәрі келеді. Сол екінші бір сөз жаттайық. Иә? Камсахамнида. Білесіз ғой, не? Көп естіген шығарсыз кинолардан. Рахмет деген сөз. Көп рахмет. Сол демалыс күндері мен әр кезде бір күндіз болсын, бір екі сағат екеуміз отырып, жақсы үйреніп кетейік. Басынан бастап біраз көмегім тисе, енді ары қарай алып кете жатасыз. Ақылды. Үйде жылап отыра бергеннен, мұңайып қиналғаннан түк нәрсе шықпайды. Қандай жағдайға тап болмасын, ең бірінші орнынан тұрып, алға қарай қадам басып, қарекет етуі керек. Сонда ғана ол арманына жете қалады. Сонда ғана оның мақсатына жете алады. Сонда ғана оның мұраттары орындалады. Көрдіңіздер, Гүлжайна орнынан тұрды, алға қарай қадам басты. Яғни бір ғана қарекет жасап еді алға қарай. Мен қалай осыны жеңем, қалай мен осы кемістіктен құтылам деп алға қадам басып еді, оның алдынан қаншама есік ашылды. Ал Гүлжайнаның өзі қандай көңіл күйде екен. Сұрайық, қарсы алыңыздар. Гүлжайна Рахманова. Қалай қалың? Денсаулығың қалай? Иә, бір жақсылап Гүлжайнаға қол соғып жіберу керек. Осындай батырлығы үшін, осындай қарекетшілдігі үшін. Саламатсыздар ма? Қалай қалың? Жақсы. Мен саған сырттай риза болып жүрмін. Өткен жолы біздің журналистерден естігеннен айттым, қандай батыр қыз. Өзі сонша мектепте жақсы оқып, өзі осыған қарамай, басқа адамдар секілді үйде жылап отырмай, осындай диагнозбен қарамай, медициналық колледжге түсіріп, оны бітіріп шығу. Одан кейін мені жұмысқа алмайды демей барып, кәдімгідей аудандық ауруханада анау-мынау емес, үлкендер емес, балаларға қарап медбике болу. Бұл дейтін өте бір мықтылықтың белгісі. Оған кім көрінген адам, кім көрінген адамның қолы келмейді. Сенің орындағы басқа көп адамдар болса, үйде отырып, жәрдемақысын алып, мүгедектік жәрдемақысын алып, теледидардың алдында уақыт өткізумен айналысатын еді. Ал сен көрдің ба, қанша қадамды артқа тастадың? Ал ары қарай қазір одан сайын жеңіл болады. Сенесің ба жеңіл болатынына? Сенемін. Қалай қалың? Жақсы. Қарекетті бұрыннан көруші ме едің? Иә. Иә, содан? Сол көргеннен үмітім пайда болды, сол үшін келдім. Осы жаққа. Мектепті жақсы оқыпсың? Иә, жақсы оқыдым. Колледжді жақсы оқыпсың? Иә. Мен бағана анаң айтып отырмын, тура сенің Гүлжайнаның осы күйге жеткеніне, ол сіздердің еңбектеріңіз деп. Анаңның, әкеңнің, иә, қолдауы. Әкең де сондай бір ерекше қолдайды дейді. Иә, қолдайды. Жұмысқа апарып тастайды, жұмыстан алып қайтады дейді, иә. Сол ерекше. Сол аяғым жүргеннен кейін өзіме машина алып, сол барып қайтсам деген. Өзің айдасам дейсің ба? Иә, машина айдасам. Оданша аяғың жүріп кеткеннен кейін, жүгіріп жүрген соң, бір көлігі бар, бір жақсы қымбат машинасы бар бір жігітке күйеуге шығып, оны шопырғақ қою керек шығар онда. Мүмкін. Ондай ой бар ма? Білмеймін, бір Алланың қолында ғой. Жоқ, енді біз енді көрдік қой. Иә, бәрібір Алланың қолы. Алла айтады, сен ол үшін алдыға қадам басшы, содан кейін мен саған екі қадам сондай ары қарай жүремін дейді. Яғни сен Алланың қолында деп қарап отырмай, бұған дейінгі не істейміз? Әрекет етеміз. Иә, көлікті де айдаймыз, сондықтан көлігі бар жігітті де қараймыз. Солай ғой? Иә, солай. Кореяға қазір бүкіл құжаттарың жіберілді. Қағаздарың жіберілді. Естідің ғой жасырттан, иә? Yes. Естідің. Ол кісілер, мына Евгения ханым, Корея Vision Tour, бұл кісілер барлық қолдауды көрсетеміз дейді. Ол жақтан қағаздар келсе, тіпті бүкіл жолын өзіміз көтереміз дейді. Отаны да бүкіл жасауға біз дайынбыз дейді. Біздің мамандар айтады, басқаша көмекті көрсетеміз дейді. Тіпті жасамай-ақ қойса болады деп айтып та жатыр. Бірақ бір рет барып қайту керек шығар керек. Өзіңді кәрістің қыздарына ұқсап кетіпсің, Корея деп жүріп. Неге сол Корея ұмарсың? Сериалдар ма сол? Жоқ, сериал емес. Енді?
бәрібір енді медицина дамыған ел ғой, сол үшін. Сол үшін? Содан? Барсам дейсің? Барсам деймін. Тілін үйренесің бе? Әлем үйретем дейді ғой. Әлем өте мықты мама. Үйренем. Неғыл деп амандасу, неғыл дейді? Аньясайо. Сау бол? Сау бол. Сау болды, әлі беремедім. Рахметті бірдеген деп жатыр ғой? Камсамеда. Рахметті. Басқа? Басқа? Сол Кореяға барып, бір емделіп, ар жағын өзім алып кетем, бір көмек берсеңіздер болды. Жоқ, ол жағын көмектен сөз жоқ, ол көмек бар. Мен бірақ бәріне риза болдым, бірақ бір нәрсеге кәне бір көңілім қоңылтақсып тұрды. Неге дейсің ба? Сен жа бір сөзіңде айтып қалдың, мен кейде өсті бір жүргеніме бір ұялам дегендей. Мен соған ойлап қалдым, мен сондай батыр қыз деп, сондай бір мықты қыз деп жүрсем, бұл ұялам деп тұр. Несіне ұяласың? Ол ұялатын нәрсе емес қой. Сен біреудің бір нәрсесін ұрлап алған жоқсың, бірдеңесін тартып алған жоқсың, біреуден өсек айтқан жоқсың. Құдайдың келген сондай бір нәрсесі, оны түзеуге болады. Сенің қазіргі өзің ұялмауың керек. Қайта сен солай жүріп жұмыс істеп жүргенің, сенің мына сен секілді диагнозы бар мыңдаған адамға үлгі. Қазір ДЦП диагнозымен туып жатқан балалар өте көп. Міне Мақсат аға біледі. Қаншама балалар бар. Олардың бәрінде сендегі рух жоқ. Олардың көбісінде уайым бар, қайғы бар, мұң бар. Ал сен батыр қызсың, сен қайта жарқырап жүруің керек. Айтуға оңайды ше? Айтуға оңай. Бірақ қарекет түбі берекет. Жалғызсырайын дейсің ғой? Кейде, болады. Кейде? Мүмкін бір махаббаттан сайтын шығарсың? Жоқ. Анаңның көзін жүйе алып тұрсың ба? Жоқ. Жігітің бар ма? Қазір ол торысында ойланып жатқаным жоқ. Жұмыстан қол тимейді? Иә. Оңашада сұрамасаңыз, нағыстердің көзінше айтамайын деді ғой. Анаңды уайымдайсың ба? Иә, әрине. Неге? Бәрібір енді ата-анам ғой. Ата-анаң? Жақсы. Бәрі жақсы болады. Бәрі күшті болады. Қазір шапқылап жүріп кетесің. Одан кейін жігіт те болады, көлік те болады. Тойға да барамыз осында отырғандар. Міне, Мақсат ағаң келіп отыр. Бүгісі де талай адамды осы тұрғылына себепші болған адам. Бірақ сен есіңде қалмапсың, енді есіңде қаласың. Енді есіме түсті, бір екі ауыз сөйлетпесем. Сіздерге үлкен рахмет. Осындай қарындасымыздың жаңағындай өмірге деген құлшыныстығын бүкіл елге таныстырып көрсетіп жатқандарыңызға. Жалпы алғанда жаңағындай оңтүстік Кореяға барам деген ойы да дұрыс. Барып көру керек. Өзі медицина саласында білім алғаннан кейін оңтүстік Корея негізгі жақта медицинасы дамыған, оның үстінде пластик хирургия саласы өте жақсы дамыған. Бұл дүниежүзінің күйінші алдыңғы орында деп есептейміз. Әл енді ТЦП саласында көптеген балаларда барып келгендер бізге үнемі келіп жатады. Енді ТЦП балаларға операция қандай жағдайда жасалады дегенде, отандық медицинада көбінде гиперкинез болғанда қол аяғы тартысып қалған жағдайда бұлардың жаңағыдай сіңірлерін созу операциясын жасайды. Бұл оңтүстік Корея менен Қытайда осыдан 80-90 жылдардағы ота тәсілдері. Ал қазіргі кезде Қытайда, оңтүстік Кореяда, Жапонияда гиперкинезді қол мен аяғы тартысып қалса, сол сіңірлеріне операция жасамайды. Оны тек қана мына мойындағы нерв талшықтарын біріне бірін жалғау арқылы қол аяқтың гиперкинезін өздігінен қойып өткізеді. Сондықтан мен ойлаймын, Гүлжайнаның операция жасайтын, мен негропатолог ретінде, егілотерапия ретінде ешқандай көрсеткіштер көрініп тұрған жоқ. Бірақ шығыс медицинасы десек, Қытай медицинасы, кәрістер медицинасы барлығы қамтылады. Қазақ медицинасы да соның ішінде барып бір көрініп, диагностикадан өтіп, кеңес алып келуіңе болады. Бірақ операция жасау мүмкіндігі жоқ. Ал енді алдағы жерде істелетін дүние жаңа бір қанша масштабты түрлерін енді мына қарекеттің журналистері апарып, мүмкін біреуінен болса, біреуінде пайда болатын шығар деп жатыр. Ол да өте жақсы. Бірақ адам денесінде 706 түрлі ине көздері, былайша айтқанда тошкалары болады. Осының 64-іне ине салуға, немесе жаңағындай тошкаларын басуға тыйым салған. Осының ішінде 34 тошкасын басқан жағдайда адам үстінде тыныс тоқтап, жүрегі тоқтауы мүмкін. Сол себептен әдетте медициналық массаждың сертификатын бергенде міндетті түрде ол медициналық мамандығы болу керек. Ең кемінде медсестра, медбрат, не болмаса терапевт мамандығын бітіргендер болу керек дейді. Не үшін? Адамның анатомиясын біледі.
ине көздерін біледі. Мәселен, кезінде маған бір бала келді. О бала топ-тура 6 ай температурасы көтерілген. Ол бала, ТЦП бала, бір жерде машинасыға барған, барған күннің ертеңінде, со кезде жылаған, со күннің ертеңінде температурасы көтерілген. 39-дан түспеген, 4 ай. Маған келді, соның кейін МРТ-ға жіберіп тексеріп көру барысында бір мойын омыртқасын шығарып жеткен. Соныменен оны менің қолымнан келмейтіндігі себепті мықты детский және ортопед дәрігерлерге апарып, Ақсай балисындасында бір мықты дәрігер, сол үстінде омыртқаны орнына қойғанда температурасы 36.5-ке түсті. Сол себептен адам өмірі болғандығы себепті ақша табуға болатын шығар, жұмыс істеу керек шығар, бірақ міндетті түрде медициналық аббревиатурасы бар, сертификаты бар мамандарға көріну керек. Өйткені жаңағындай баспайтын ине көздерін басып қалған жағдайда алдыдағы пайда көрем емес, онан да кейін басқалай бір проблемалар болатын болса, ол тіпті де өкініш болады. Күлжайнаға айтатыным, міндетті түрде ине болу керек, тошчаны массаж болу керек. Енді жаңағы манауэль терапияның көп керек жоқ. Манауэль терапия деген не? Ол жаңағы патрозия болғанда орнынан тайғандарға керек. Сіздікі теккені нервтерді ояту, тітіркендіру, арғарай өзіңнің әрекетің арқылы үйде де жаңағындай әрекеттерін көптеген саймандарын алып жұмыс істеуіңіз керек. Мақсат кетке барып пендер? Қанша болдыңдар? Сол 15 күн. 15 күн болдыңдар ма? Ине алдыңдар ма? Иә, ине. Массаж, массаж болғанда точный массаж дейді. Көмектесті ма? Иә, енді жаңағыдай аппарат электрический сол алды, көмектесті. Кішкене равновесием кішкене ұстайтын болдым. Негізі онша қатты ұсталмайтын едім. Жүргенде кішкене. Мүмкін тағы бару керек шығар. Бару керек деп айтқан, келу керек деп. Мен одан кейін жұмысқа орналастым. Біз енді Мақсат ағаны Құдай айдап келді, біз қазір тегін жасап береміз қазір. Мақсат аға, тағы бір барсын енді бір курс. Тағы келуіне мен қарсы емеспін. Алдағы жерде айтатын, алдыда 2 курс лечениені алуға мен тегін мүмкіндік беремін. Онан тыс алдағы жерде Альфканың түрлері басқа аппараттардың қандай керек екендігін ойласып, қолымнан келгенше үйде жаттығу жасауды мүмкіндігіне қарайласып. Рахмет. Алла разы болсын. Біреу емес, екеу. Көрдің ба? Айнаш, иә, айта қойыңыз. Мен Мақсат мырзаға айтарым, өте дұрыс, керемет жақсы айтып отыр. Бұл кісі өткен профессионал. Біз жаңағы би арқылы дейтініміз, адам денесіне мынандай көп не жасамайтынымыз, тек қана адамның денесін өзін қимылдататынымыз сол, мен тренер ретінде айтатыным, адамның миы жақсы қозғалатын болса, неғұрлым адамның денесі де сонымен бірге қимылдайды. Сол үшін біз бимен, музыкаменен, іс қимыл әрекетпен қарекет жасап, адамдарға өз аяғына тұруға, неге барасың ба? Көмектесеміз. Барасың ба неге? Барам. Неге де бар, иә? Жігіттер де келеді жүрге. Айнаш кеп отыр, Айнаш Есәлі, белгілі журналист. Ал сіңлінің бойынан қандай бір ерекше қасиеттерді көріп тұрсың? Жаңа экраннан қарап отырып, Күлжайна жаным қошыққан, ақ қанатты қыз деп ат қойдым сізге. Қанатыңыз талмасын. Біз қайта-қайта айтып жатырмыз, жаңа бейсенді айтып жатыр. Адамды алға жетелейтін сенім, жігер деп. Алла Тағала сізді ерекше адам етіп жаратқан екен. Солай деп қарау керек сияқты бұл жерде. Қаншама айтып отырмыз, мұндаған осындай тағдырдың сынағына душар болған, осындай денсаулығында кінараты бар, қаншама балалар бар. Бірақ олардың армандары, алға жетелейтін үміт күштері аз. Сіз бізден артық болмасаңыз, қай жеріңіз кем? Айтып отырсыз, кішкене ғана аяғым ауырады деген сөзіңізге қуандым, кішкене ғана деп отырсыз. Өйткені сіздің ерік жігеріңіз, ол жаңағы мынау сізге қазір жабысқан кішкене кеселден әлде қайда үлкен екенін біз көрдік. Бұдан да денсаулығыңыз жақсарып, тыңайып, ширап, қуаттанып, жаңағыдай жай медбике емес, дәрігер болғым келеді деп отырсыз ғой. Жаяу жүрмей, көлікпен жүргім келеді деп отырсыз. Сол күндерге жеткеніңізді көргіміз келеді. Ақ қанатты қыз алға. Рахмет. Ақ қанатты қыз алға. Есей ағаң келіп отыр, Есей Жеңісұлы. Ал есаға қарындасыңыздың әңгімесін тыңдап отырсыз, қарекетін көріп отырсыз. Қандай ой түйіп отырсыз? Біз журналистикада жүргенімізге 20 жылға жуықтады ғой.
сол есіме түсіп отыр бір оқиға. 1998 жылы біз жаңадан осы жасылашта жұмысымызды бастаған кезде Алматыда бір спорттық гимнастикадан жарыс өтті. Сөйтсе Америкадан бір Эми Уокер деген қыз келіпті, әлі ұмытпаймын, өмірге құштарлық деп материал жазған. Өйткені ол қыздың құлағы естімейді екен мүлде, сөйлей алмайды. Сол спорттық гимнастикамен айналысқанда ана қыз. Керемет, енді қандай болашақ уақытта, содан бері 20 жылда қандай табысқа жеткенін білмеймін, бірақ сұмдық ана көрермендерге де, жалпы оқырмандарға да қатты әсер етті де. Менің ойымша осы біздің Гүлжайнаның өмір тарихы біздің қоғамды өсіреді. Әдетте бізде не істейді? Кішкентай мүмкіндігі шектеулі адамдарға өте бір қоғамның төменгі сатысындағы адамдар ретінде қарайды ғой. Ал Гүлжайна өзінің жігері арқылы, өмірге деген сенім, құштарлығы арқылы ол адамдардың да бізден артық екенін, Айна Шәпкем айтпақшы, бізден де артық екенін, өмірге бізден де құштар екенін дәлелдей алады. Біз не көп жағдайда не істейміз? Біз сәби халықпыз. Осындай нәрселерге сырттай баға беруге, сырттай былайша айтқан кезде төмендетуге құштармыз да. Ал Гүлжайна осындай бүкіл парадокстардың бытшын шығарады. Сондықтан Гүлжайна айналайын, алға тек ұмтыла бер, ол жақсы, ұмтылған жақсы. Мысалы, біз мысалы қазір жасымыз 40-қа келгеннен кейін ғана адамның өмір сынағынан ешқандай сынбай, тек алға ұмтылу екенін түсініп отырмыз да. Ал сен біздің екі жас шамасы кішісің ғой, бірақ соның өзінде сен өмірдің сондай бір жақсы бұралаң жолдарын тегістеуді бір жақсы мысал ретінде көрсетіп отырсың. Сондықтан сен арқылы көрген адам, көрермен болсын, оқырман болсын, біз сияқты ағаларың болсын, өмірге қосымша заряд алады айналайын. Сондықтан Бейсен ағаң жаңағы айтып отырғанның бәрі бізге әзіл сияқты көрінуі мүмкін, бірақ ар жағында сұмдық ой жатыр да. Сондықтан сондай биіктерге жетелей бер өзіңді, сондай биіктерге ұмтыла бер айналайын. Өмір деген өз қолыңда ғой, былайша айтқанда. Бейсен, бұл жерде анасына алғыс айтып кетейік біз. Жақындарына, айналасын қоршаған адамдар. Үлкен еңбек осы кісілердікі. Бұл жерде әрине оңай емес, Гүлжайна. Біз ақыл айтып отырмыз, айтуға оңай, бірақ айналасындағы адамдардың үлкен қолдау жасағаны, жақсы көргені, мейірімменен, сіздер Гүлжайнаны мейірімдеріңізбен, түсіністіктеріңізбен аялап, қуат беріп отырсыздар. Қаншама адам, бұл адамның ниетіне байланысты. Гүлжайна жаным, өзің ниетің түзу, сүйкімді бала екенсің. Міне, қаншама адамдар алдыңнан шығып жатыр. Рахмет, жасымаңыз, рахмет. Саған қарағанда анаң көп толқитын сияқты, көп мазасызданатын сияқты, солай ма? Кішкене болса да біздің мазасыздығыңызды азайта алдық па бүгін? Рахмет. Әкесі қалай, әкесі? Әкесі де толқи ма? Әкесі өте жақсы көреді қызын. Не сұраса, бәрін істеп беріп отырады, жасап беріп. Бүгін хабарға не ақ келмей қойды ол кісі? Келді, бірақ көңілі өте бос. Көңілі бос па? Сіздің де көңіліңіз босау дейін. Ең бірінші осы ата-анама, жақын жоққа, осы қарекет бағдарламасының адамдарға мың алғыс айтам, Алладан қайтсын. Сенің жағдайың қазір өте жақсы. Өйткені сенің ата-анаңның жан кешті еңбегінің арқасында сен мынау тауға, адамның өмірі тауға шығу десек, мынау қиындықты жеңу керек дейтін болсақ, ауруды жеңу керек дейтін болсақ, сен соның бір 70-80% жолды артқа қалдырдың. Енді аз ғана қалды, аз ғана шыңға шығу қалды. Иә, Кореяға барып мүмкін ота жасату керек шығар, мүмкін басқа ем алу керек шығар, мүмкін қосымша арнайы жаттығуларды үйрену керек шығар, қосымша нүктемен емдеуді, арнайы массажды, арбамен билеуді, арнайы жаттығуларды үйрену керек шығар. Бірақ бір нәрсе анықта, менің көзім жетіп тұр. Сен енді кішкене бір ұмтылсаң, сен мына өзің көптен бері шығамай келе жатқан, сен көптен бері армандап келе жатқан асқар шыңның басына шығасың. Ол күннің басына шықсаң, сенің айналаң үлкен кеңістік көрінеді. Иә, ол жерде сенің армандарың орындалады. Ол жерде сенің бұл өмірдегі барлық арман демей-ақ қояйын, ең негізгі ойлап жүргендердің бәрі жүзеге асады. Сол таудың басында біз куә болайық сенің ақ көйлек киіп алып бір айнала билеп жүргеніңді. Бірақ жалғыз емес. Ол үшін не істеу керектігін бүгінгі хабарда сен
бұрында білетінсің, бүгінде жақсы түсініп отырсың. Қарекет, тек қана қарекет. Ал қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар. Гүлжайна, енді не істейсің? Әрі қарай ұмтылам. Оңай болмайды, иә? Иә, білем, оңай болмайды.